Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бұл жолы Пиндуодуо сайтынан мен шкатулкалар заказ берген болатынмын. Бұл шкатулкалар заказ. Сіздерге тек екі түсінен көрсетейін: жасыл және ақ. Розовый түсінен өте көп берген болатын. Ол заказдарды алып кетті. Бұл заказдарды енді бүгін табыстаймын. Шкатулкалар негізі өте жақсы өтіп жатыр. Ерекше осы шкатулка, себебі негізі экокожадан жасалған және де качествосы өте мықты жасалған. Қанша шкатулкаларды көрсем де, бірақ тура дәл осындай качествода жасалған шкатулкаларды көрмеппін. Заказым бір айдың ішінде келді. Қазір негізі Пиндуодуо хит сайт болғандықтан, заказдарымыз кішкене кешігуде. Жасыл түсі де өте әдемі көрінеді, кішкене салмағы бар. Бірақ бізде бұл шкатулкалардың бағасы 9000-нан жоғары. Өте тиімді бағада алдым, 2457 теңге болды. Ал доставкасына келетін болсақ, 4496 теңгеге шықты. Менімен бірге соңына дейін болғандарыңызға үлкен рахмет. Басқа да видеоларды көрем десеңіздер, менің каналымда бар.